Талдықорғандағы Қайнар АКБ кәсіпорнынан 85 миллиард теңге өтелалым төлеу талап етілді. Алайда зауыт мұндай төлемнен босатылған заң жүзінде дәлелдеген. Дегенмен 50 жылдық тарихы бар кәсіпорынға мұндай сома төлеуді жүктесе, онда банкрот болу әбден ықтимал. Бұл Талдықорған қаласындағы Қайнар аккумулятор зауыты. Мұнда 1200-ден аса адам жұмыс істейді. Бірақ 2022 жылдан бері жасыл даму зауыттан 85 миллиард теңге өтелалым төлеу талап етуде. Тіпті сот арқылы өндіріп алу үшін арызданған болатын. Бірақ соттың шешімі Қайнар кәсіпорын пайдасына шешілген. Себебі экология кодексінің 386 бабына сәйкес қайта өндеу жинағы төлемінен босатылған. Бірақ соған қарамастан жасыл даму компаниясы қайта сотқа шағым жазыпты. Қазіргі таңда бұл завод Талдықорған қаласында 1300 адамға жуық жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Егер де 86 миллиард өтел қазір сот арқылы өндіріп бізге төлеуге міндеттендірсе, завод жабылып қалуы мүмкін. Жылдық айналымның өзі бұл қазір талап етіп отқан 86 миллиардқа жетпейді. Бұл ретте Қайнар кәсіпорны жасыл даму компаниясына пайдаланылған аккумуляторды қайта өңделген және кәдеге жаратылғанын растайтын құжаттамасын ұсынуға дайын. Алайда жасыл даму бұл құжаттарды қабылдаудан бас тартыпты. Сондықтан мәжіліс депутаты Болат Керімбеков те бұл дауға қатысты Қазақстан Республикасының премьер-министрі мен бас прокуратураға сауал жолдады. Депутаттың айтуынша, аталған норманы жасыл даму басшылыққа алмай, негізсіз төлем жасауды талап етуде дейді. Қуатты өңірлер ел дамуының драйвері дейміз. Бірақ өңірдің дамуына қатысты кәсіпорындарды қолдаудың орнына біз қазіргі таңда кедергі келтірудеміз. Мекеменің жылдық табысынан едәуір көп жоқтан пайда болған төлемді төлейтін болса, онда завод өз жұмысын тоқтатады. Немесе банкрот боламыз деп дабыл қағуда. Осы жағдай мекемеде жұмыс істейтін 1200 жұмысшының тағдырына қатысты мәселе болып отыр. Осыған ұқсас жағдай Батыс Қазақстан облысында да орын алып отыр. Автомобиль дөңгелектерін импорттаушы және қайта өндеуші Кама Қазақстан және Альтра Тайрес компанияларына жасыл даму 1 миллиард 131 миллион теңге мөлшерінде өтіл төлемін төлеуді талап етуде. Аталған мекемелерде 600-ден астам адам жұмыс жасайды. Қазақстан Республикасының жоғарғы аудиторлық палатасымен бірлесіп жүргізілген тексерулердің нәтижесінде де анықталған. Соған сәйкес жасыл даму акционерлік қоғамы бұл жерде төлемді кәдеге жарату төлемін төлеуге міндетті деген мәселені қойып отыр. Қайнар АКБ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өздерінің тарапынан экологиялық кодекстің 386 бабының 6 тармағының 1 тармақшасына сілтеме жасай отырып, бұны төлеуге міндеттемеспіз деген уәж айтып отыр. Алайда Қазақстан Республикасының қолданыстағы заңнамасында босату тәртібі жоқ. Жалпы өтел алым бірнеше атау бойынша жиналады. Соның ең даулысы бүгінде көлік үшін төленетін өтел алымның бағасы. Алғаш тозығы жеткен тұлпарды жою мақсатта құрылған робқа ел қуанған еді. Тіпті бірінші аптасында 180 автоны утилизацияға жіберген. Содан бастап бүгінгі күнге дейін утилизацияға 200 мыңнан аса көлік өткізілді. Нәтижесінде 80 мың тоннадан астам дөңгелек, 70 мыңнан аса аккумулятор қайта өңделді. Бірақ шекарадан өткен көліктер үшін қомақты утиль алым төлейді. Салдарынан нарықтағы автомобиль бағасы да бірнеше есеге қымбат. Еркебұлан Жақыбай, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу телеарнасы.